Mercedes-Benz сән апталығында қазақстандық дизайнер Леонид Черепцовтың ерекше коллекциясы ел назарына ұсынылды. Дизайнер бұл сән апталығы үшін жарты жыл бойы дайындалып, шығыс үлгісіндегі киім үлгілерін ерекше стильде жасауға тырысқан. Ең бастысы, нәзік жандылардың жан дүниесінің сұлулығын көрсеткім келді, дейді Черепцов. Как вы видели, коллекция была посвящена Востоку. Өздеріңіз көргендей, бұл жолғы коллекция шығыс стилінде болды. Мұндай бағыттар үлкен еңбекті талап етеді. Сондықтан біз мұны бірінші болып жасайық деп шештік. Бұл қыз келіншектерге арналған коллекция нәзік жандылардың ішкі жан дүниесін, тәрбиесін көрсетуге бағытталған. Осы коллекцияны дайындауда көмегі мен септігі тиген барлық азаматтарға алғысымды білдіремін. Алматыда Соколов әшекей бұйымдар өнімдерін сататын тағы бір дүкен ашылды. Ашылуына орай алматылықтар мен қала қонақтарына кішігірім мереке жасалды. Ең үздік бағалар тек бізде, дейді компания өкілдері. Мы всегда открыты для вас. Біз сіздер үшін әрдайым ашықпыз. Ең үздік сапа, ең үздік баға осында. Соколов пен махаббат әрқашан адамдар үшін. Қуанышымызға ортақтасқандарыңыз үшін алғыс білдіремін. Сегодня замечательное знаковое событие. Бүгін сондай керемет сәт. Соколов брендінің ашылуы болып жатыр. Мен бізбен бірге серіктес болған Теребровтың барлық зергерлік дүкендеріне алғысымды білдіремін. Қыз келіншектердің ең әлсіз тұсы әшекей бұйымдар екені белгілі. Алтын, күміс әшекейлерін тек осы компаниядан алуға тырысатын журналистер, блогерлер мен өнер иелері де арнайы келіп, құттықтауларын жеткізіп жатты. От всей души поздравляем замечательный бренд. Соколов брендінің жаңа ашылуымен шын жүректен құттықтаймын. Жақындарыңызға, қыз келіншектеріңізге бұл жерден керемет дүние табасыздар деп үміттенемін. Мұнда бәрі әдемі. Поздравляем с открытием! Ашылуларыңызбен құттықтаймын. Ең керемет құрбылар мен қыздар, бұл бриллианттар. Жақсылықтар тілеймін. Дүкеннің ашылуы кезінде тұрғындар арасында арнайы ұтыс ойнатылды. Ол үшін тұтынушылар Соколов өнімдерінің кез келген бағада сауда жасап, талон толтыру керек еді. Ал айналмалы жәшіктен аты жөні шыққан сатып алушылар бриллиант жиынтығы мен ең үлкен ұтыс алтын сағатқа ие болды. Кеше Махаббат дүкенінен это, 10 000 теңгеге күміс алқа алдым. Бүгін мына ұтыстан бриллиантовый набор ұтып алдым. Өте қуаныштымын. Мне очень нравится продукция Соколова. Маған Соколовтың өнімдері өте қатты ұнайды. Мен жиі байланысып, жиі сауда жасап тұрамын. Бүгін 6000 теңгеге сауда жасап, ойламаған жерден құны 1 миллион теңге тұратын алтын сағат ұтып алдым. Көп рахмет. Соколов өнімдері сұранысқа ие, сапалы, қолжетімді болып отырғаны рас. Келушілер енді мерекелер мен айтулы күндерде сыйлықты қайдан алатынымызды білеміз деп тарқасты. Сіз де қапы қалмаңыз.